сәлеметсіздер ме балалар 104-ші сабақ разрядтан аттамай үш таңба санды бір таңба санға жазбаша көбейту тақырыбына арналған тапсырмаларды орындаймыз бірінші тапсырма 19-шы ғасырдың екінші жартысында қазақ мәдениетінің көрнекті өкілдері шоқан уәлиханов пен ыбырай алтынсарин өмір сүріп құнды еңбектер жазған енді есептеудің ауызша тәсілдерін есіңе түсір және түсіндір есепте өрнектің жұп мәндерін атасаң уәлихановтың кім болғанын ал тақ мәндерін атасаң алтынсариннің кім болғанын білесің ал кеттік бірінші 142 көбейту 2 қалай орындаушы едік біз оны разрядты қосылғыштар түрінде көрсетеміз яғни жіктейміз 142 деп оның әр қайсын 2-ге көбейтіп шығамыз 102-ге 42-ге 2-ні 2-ге сонда 200 қосу 80 қосу 4 болады барлығының қосындысы 284-ге тең тура солай қалғандарын орындап шығамыз екінші есепте 21 көбейту 4 84 31 көбейту 3 93 231 көбейту 3 693 221 көбейту 3 663 саяхатшы дегенде 32 көбейту 3 тең болады 96 енді не деді жаңа тақ мәндерді атасаң ыбырай алтынсарин жұп мәндерді атасаң уәлиханов дейді ал жазып қояйық астына жұп мән бізде 284-те біріншісі ол тарихшы уәлихановқа жазамыз тарихшы екінші мән ол бізде 84 журналист ол да жұп сан ол да уәлиханов екен журналист келесі 93 ол бізде жазушы 93 ол тақ саны болғандықтан біз оны ыбырай алтынсаринға жазушы деп жазамыз жазушы келесі аудармашы 693 алтынсарин тақ сан себебі келесі 663 педагог тақ сан ыбырай алтынсарин ол келесі 96 саяхатшы жұп сан ол уәлихан сонда қараңыздар шоқан уәлихан тарихшы журналист саяхатшы болыпты ыбырай алтынсарин жазушы аудармашы педагог болған екен екінші тапсырма өрнектерді баған түрінде жаз және есепте 142 көбейту 2 не істейміз бірінші 142-ні жазамыз бірліктің астына екінші көбейткішті жазамыз енді не істейміз 142-нің бірінші бірлігін 2-ге көбейтеміз сосын ондығын 2-ге көбейтеміз сосын жүздігін 2-ге көбейтеміз ал кеттік 2-ні 2-ге көбейтсек 4 4-ті 2-ге көбейтсек 8 1-ді 2-ге көбейтсек 2 284 шықты тура солай 122-ні 4-ге көбейтеміз 2-ні 4-ге көбейтеміз 8 2-ні 4-ге көбейтеміз 8 1-ді 4-ге көбейтеміз 4 488 шықты 242-ні 2-ге көбейтеміз 2-ні 2-ге көбейтеміз 4 4-ті 2-ге көбейтеміз 8, 2-ні 2-ге көбейтеміз 4. 484 шықты. 321-ді 2-ге көбейтеміз. 1-ді 2-ге көбейтеміз 2, 2-ні 2-ге көбейтеміз 4, 3-ті 2-ге көбейтеміз 6. 642. 134-ті 2-ге көбейтеміз. 4-ті 2-ге 8, 3-ті 2-ге 6, 1-ді 2-ге 2. Оқимыз енді жауап 268. 132-ні 3-ге көбейтеміз 2-ні 3-ге көбейтеміз 6 3-ті 3-ге көбейтеміз 9 1-ті 3-ге көбейтеміз 3 396 312-ні 3-ге көбейтеміз 2-ні 3-ге көбейтсек 6 1-ті 3-ге көбейтсек 3 3-ті 3-ге көбейтсек 9 жауабын оқимыз 936 143-ті 2-ге көбейтеміз 3-ті 2-ге көбейтсек 6 4-ті 2-ге көбейтсек 8 1-ті 2-ге көбейтсек 2 оқимыз 286 осымен екінші тапсырма аяқталды үшінші тапсырма 19-шы ғасырда қазақтың тұңғыш ашылған мектептерінде бар жоғы 211 қыз оқыған бұл ұлдарға қарағанда 4 есе кем еді алғашқы мектептерде барлығы қанша оқушы оқыған шартын құрай қыздар 211 оқушы болыпты бұл қыздар да айтып жатыр 4 есе кем ұлдардан ұлдар неше оқушы белгісіз енді бізге табу керек жалпы барлық оқушы санын ол үшін не істейміз бірінші амал біз ұлдарды тауып аламыз қыздардың ұлдарға қараған 4 есе кем екені белгілі ұлдар 4 есе артық деген сөз сондықтан артық біз оны көбейтеміз қыздардың санына
көбейтеміз 4-ті. 211-ді 4-ке көбейтсек, баған түрінде бірінші бірлікті көбейтеміз 1-ді 4-ке 4, екінші ондықты көбейтеміз 4-ке, 1-ді 4-ке өлсек 4, үшінші жүздікті көбейтеміз 4-ке тең 8. Оқимыз жауабын 844. Сонымен 844 шықты. Бұл ұлдардың саны. Ал енді жалпы оқушылардың санын табу үшін ол екінші амал бізде. Қыздарға қосамыз ұлдардың санын. 211-ге 844-ті қоссақ 1055 шығады. Баған түрінде орындау керек болса, мына жерге жазып қояйын. 211 қосу 844 тең болады 5. 1-ге 4-ті қоссақ 1-ге 4-ті қоссақ 5, 2-ге 8-ті қоссақ 10. Сонда 1055 шықты. Жауабын жазамыз. Алғашқы мектептерде 1055 оқушы болған. 4-ші тапсырма. Есепті шығар. А нұсқасы мәнерлеп оқудан өткізілетін байқауға 48 ұл және 36 қыз қатысты. Оларды әр топқа 4-тен бөлді. Барлығы қанша топ болды? Яғни ұлдар 48 қатысушы, қыздар 36 қатысушы, 4-4-тен топтарға бөлген. Сонда қанша топ шықты, соны табу керекпіз. Шешуі не істейміз? Бірінші қыздар мен ұлдарды қосып аламыз, сосын 4-ке бөлеміз. Қыздар мен ұлдарды қоссақ 84, 48 мен 36-ны қоссақ. 84-4-ке бөлу үшін біз оны жіктей салайық. 80 мен 4-ке. 80-ді 4-ке бөлейік, сосын 4-ті 4-ке бөлейік. 84-ке бөлсек 20, 4-ті 4-ке бөлсек 1 шықты. 21-ді қоссақ 21. Сонымен барлығы 21 топ бар екен. Топ болған екен. Екінші ән нұсқасы шешуі осында есеп құрастыр дейді. Енді мен былай құрадық. Раушан Гүлбар дейік 27 дана, Тюльпан 18 дана. 3-тен қанша гүл шоғы шығады? Егер 3-тен бөлсек, соны есептейміз. Ол үшін Раушан Гүлге Тюльпанды қосамыз да 3-ке бөлеміз. Мына жағдайда 27 мен 18-ді жеке-жеке бөліп алған бізге тиімді. Себебі көбейту таблицасы ғой мына. 27-ді 3-ке бөлеміз 9, 18-ді 3-ке бөлеміз 6. 9 6-ны қоссақ 15 шығады. Сонымен барлығы 15 гүл шоғы бар екен. 5-ші тапсырма. Амалдардың орындалу ретін анықта, баған түрінде жазып, оларды есепте. Балалар, мына жерде 6 тапсырма, 6 есеп берілген. Әр есеп бірнеше амалдан тұрады. Сол амалдардың реттілігін дұрыс анықтай алуымыз керек бірінші. Мына бірінші есепте мысалға бірінші шақшанышы орындалады. Сосын кейін қосуды орындамаймыз, көбейтуді орындаймыз. Себебі қосу мен көбейту келген жағдайда бірінші көбейту орындалады. Екінші амал көбейту, үшінші амал қосу. Не баған түрінде орындалған түрлері 408 шығады. Екінші есепте көбейту, азайту, көбейту. Бірінші қай амал орындалады? Көбейту. Одан кейін екінші көбейту, үшінші азайту амал орындалады. 273 шықты. Үшінші есепте азайту, көбейту. Екі амал берілген екен. Бірінші көбейту амал орындалады, екінші азайту амал орындалады. Төртінші есепте жақша берілген, жақшаның ішінде азайту, көбейту, жақшаның сыртында қосу. Бұндай жағдайда балалар жақшаның іші бірінші орындалады дейміз, бірақ жақшаның ішінде азайту мен көбейту қатар келіп тұр. Сондықтан бірінші көбейтуді орындап аламыз, сосын азайтуды орындаймыз. Одан кейін барып үшінші амал қосамыз. 276 шығады. Бесінші есепте көбейту, қосу, көбейту. Жаңа мына екінші есеп сияқты ғой, бірінші көбейтуді орындаймыз, екінші көбейтуді орындаймыз, үшінші қосу амалын орындаймыз. Алтыншы есепте азайту, көбейту, қосу. Бірінші көбейту амалы орындалады, содан кейін азайту мен қосу қатар келген уақытта балалар солдан оңға қарай ретімен орындалады. Яғни бірінші азайтуды орындаймыз, сосын қосуды орындаймыз. 233 шығады. Өздерің шығарған есептермен салыстырып тексеріп алсаңдар болады. Алтыншы тапсырма. Есепте өрнектердің біреуіне есеп құрастыр дейді. Бірінші есепте 120 азайту 160 бөлінген 90. Міне ол. Бірінші бөлу амалын орындаймыз, сосын азайту. Бөлген кезде 360-ты 90-ға 0-дер қысқарады да 36-ты 9-ға бөлеміз, 4 қалады. 120-дан 4-ті азайтамыз, 716. Ал енді мына екінші есепке мен есеп құрастырдым. Мысалға, Алияда 50 теңгеден 10 монета бар дейік. Ол 360 теңгеге балмұздақ сатып алды, яғни жұмсалды 360 теңге. Яғни Алияда неше теңге қалды табу керекпіз. Шешуі, яғни мына өрнек келеді. 50 көбейту 10, қанша теңге бар екенін біліп аламыз. Одан азайтамыз 360 теңгені. Сонда 50 теңгеліктен 10 монета бізде 500 теңгені береді. 500 теңгеден 360 теңгені азайтсақ 140 теңге қалады. Жауабы 140 теңге қалды. Ары қарай үшінші есеп 700 қосу 270 бөлінген 9. Бірінші бөлу амалы орындалады, сосын қосамыз. 270-ті 9-ға бөлсек, 27-ні 9-ға бөлеміз 3, 0-ді 3-тің жанына тіркейміз. 30 шығады. 700-ге 30-ты қоссақ 730 шығады.
Жетінші тапсырма. Өрнектерді баған түрінде жазып есепте. 3 + 2 = 4 + 8 қосамыз. Баған түрінде жазамыз. Бірінші бірліктерді қосамыз. 8 + 7 = 16. 6 + 1 ойда болады. Екінші ондықтарды қосамыз. 1 + 9 = 10. 10 ойдағы 1 мен 11 бір ойда. 3-ші жүздіктерді қосамыз. 3 + 4 = 7. Ойдағы 1 мен 8. 816 шықты. Тура солай қалған есептерде солай орындалған. Өздерің шығарған нұсқалармен салыстырып, тексеріп алсаңдар болады. 8-ші тапсырма. Үшбұрыштың әрбір қабырғасындағы сандардың қосындысы ортасында тұрған санға тең болуы тиіс. Бос орындарға қандай сандар жазылады? Ал қарайық. Ортасында бізде 14 тұр екен. Ал қабырғаларындағы сандар 3 пен 4. Мына жерде 1 мен 2. Астыңғысында 3 пен 2. Яғни барлығын қосса 14 шығу керек. 3, 1 қосамыз 4. Ал мына жерде 14 шығу үшін нешені қою керекпіз? 10-ды қою керекпіз. Немесе 3-ке 1-ді қосамыз 4. 14-тен 4 тапсақ 10 қалады. Сондықтан 10-ды солай тапсақ болады. Сонда қоссақ бәрін 14 шығады. Ары қарай 1-ге 2-ні қосамыз 3. 14-тен 3-ті аламыз 11. Енді қосып көрейік. 1-ге 1-ді қоссақ 12. Оған 2-ні қосамыз 14. Келесі 3-ке 2-ні қосамыз 5. 14-тен 5-ті алсақ 9. 3-ке 9-ді қоссақ 12. 12-ге 2-ні қоссақ 14. Не шығып тұр. Ары қарай 16 шығу керек екен бұл екінші үшбұрышта. 10-ға 3-ті қосамыз 13. 16 шығу үшін 3-ті жазамыз. 3-ке 2-ні қосамыз 5. 16 шығу үшін 11-ті жазамыз. 10-ға 2-ні қоссақ 12. 16 шығу үшін 4-ті жазамыз. Түсінікті ме балалар? Осымен жалпы сабақ аяқталды. Сау болыңдар балалар.